Гармоничное развитие и счастливое детство подрастающего поколения – это наша общая национальная задача. Балалар жылы аясындағы іс-шараларды іске асыруға 32 миллиард 706 миллион теңге сомасында қаржыландыру көзделген. Оқушылардың 53%, оның ішінде 100%, 1-4 сынып оқушылары тегін ыстық тамақпен қамтамасыз етілген. Әлеуметтік қорғалмаған отбасылардан шыққан 5,5 мыңға жуық бала балабақшаларда тегін тамақпен қамтамасыз етілген. Жалпы тегін тамақтандыру ұйымдастыруды қаржыландыру 4 миллиард теңгеге дейін артты. Қалалық қоғамдық көлікте 83 мың оқушының тегін жол жүруі енгізілді. Бүгінгі таңда баланы мектепке дайындау жүйесін қамтамасыз ететін, мектепке дейінгі білім беру сияқты маңызды қадамсыз білім беру мәселелерін сапалы шешу мүмкін емес. Облыста 9 жыл бойы 3-ден 6 жасқа дейінгі балаларды мектепке дейінгі біліммен толық қамту қамтамасыз етіледі. 1 жастан 6 жасқа дейінгі балаларды қамту республикалық көрсеткіштен жоғары. 82,8% құрайды. Бұл республика бойынша ең жоғары көрсеткіштердің бірі. Мемлекет басшысы белгілеген өмір сүру сапасының қазақстандық стандарттарының көрсеткіштерінің бірі білім беру сапасы болып табылады. Қала мен ауыл арасындағы білім беру сапасындағы алшақтықты жою үшін ауыл мектептеріне мамандандырылған дарынды мектептерді тәлімгерлік ету жобасы іске асырылуда. 13 ғылыми әдістемелік орталықтың, 19 ресурстық орталықтың жұмысы ұйымдастырылған. Оларға 62 магнитті мектеп бекітілген. Ұзақ жылдар бойы облыс оқушыларының республикалық және халықаралық деңгейдегі зияткерлік жарыстарда табысты позициялары сақталып келеді. Республикалық олимпиада қорытындысы бойынша облыс командасы «Үздік олимпиадалық команда 2022» сертификатына ие болды. Облыс Қазақстанның олимпиадалық командасының құрамында ел намысын қорған, халықаралық физикалық олимпиадада күміс медаль иеленген нөмірі 8-ші лицей мектебінің оқушылары Дінмұхамед Рахимжановты, Владимир Лимді мақтан тұтады. 2022 жылдың елеулі оқиғасы 300 бала тәуелсіздік ұланы төс белгісімен және ақшалай сертификаттармен марапатталды. Learning for Life принципі өмір бойы оқыту техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының стратегиялық дамуында айқындаушы болып табылады. Жас маман жобасы аясында сомасы 2,5 миллиард теңгеге 10 техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының оқу өндірістік базасына жаңарту жұмыстары жүргізілді. Ертіс жоғары инновациялық аграрлық колледжі, ақпараттық технологиялар колледжі агроөнеркәсіптік секторға арналған жоғары білікті мамандарды даярлауға, IT нарығын дамытуға және өңірдің IT хабын құруға арналған алаңдар болып табылады. WorldSkills қозғалысы қарқынды дамып келеді. WorldSkills Қазақстан республикалық чемпионатында құрама команда 5-ші орынға ие болды. Оның нәтижелері бойынша облысымыздың 4 студенті WorldSkills 2022 әлемдік чемпионатына қатысу үшін ұлттық құрама құрамына кірді. Оқу-тәрбие процесінің маңызды құрамдас бөлігі әлеуметтік бастамаларды, өскелең ұрпақтың көшбасшылық әлеуетін дамыту болып табылады. Тәрбие жұмыстың трендтері ерікті қызмет, экологиялық дүниетанымды қалыптастыру және салауатты өмір салтын дәріптеу болып табылады. Тарихи және мәдени құндылықтарға баулу мақсатында 113 мың оқушыға Ахмет Байтұрсыновтың картасы табыс етілді. Ол оқушыларға облыс мұражайларына тегін баруға мүмкіндік берді. 22 мыңнан астам ұлдар мен қыздар спорттық, шығармашылық және білім беру мемлекеттік тапсырыстарын жүзеге асыру есебінен үйірмелер мен секцияларға тегін қатысуға мүмкіндік алды. Қосымша білім беру ұйымдарының тәрбиеленушілері 378 жүлделі орынға ие болып, халықаралық және республикалық конкурстардың жеңімпаздары мен жүлдегерлер атанды. Мектеп спортының инфрақұрылымы қарқынды дамып келеді. Соңғы 3 жылда облыс мектептерінде 19 стадион жаңартылды. 80-нен астам спорт залы жалға берілді. Жас спортшылар республикалық ұлттық мектеп лигасының жеңімпаздары атанды. 5 жыл қатарынан облыстың құрама командасы шахматтан республикалық есепте көшбасшы. Жазғы демалысты ұйымдастыру жетілдірілуде. Түрлі форматтағы іс-шараларды өткізу балаларды демалыспен, сауықтырумен және жұмыспен 100% қамтуға мүмкіндік берді. Білім беру жүйесін жаңғыртудың басты басымдықтарының бірі мұғалімнің кәсіби шеберлігін жетілдіру болып табылады. 2020 жылдан бастап
педагогтар үшін Павлодар облысының білім беру жүйесін дамытуға қосқан үлесі үшін төс белгісі бекітілді. Онымен 1000 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріндегі сыйақымен 69 педагог марапатталды. Облыстың үздік педагогтерін ынталандыру жас мамандар мен басқа да мұғалімдерге олардың қажырлы еңбектерінде зор стимул береді. Жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларды әлеуметтік қамсыздандыру жүйесін дамыту үшін мемлекет жасап отырған жағдайлардың оң үрдістері бар. Бірнеше жылдар бойы жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған білім беру ұйымдардың желісі мен контингенті қысқаруда. Соңғы 3 жылда 319 ұл мен қыз отбасын тапты. Жетім балаларды тұрғын үймен қамтамасыз етуде оң динамикасы байқалып отырғаны қуантады. Осылайша 2020 жылы 204 пәтер, 2021 жылы 250 пәтер, 2022 жылдың бірінші жарты жылдығында 114 пәтер берілді. Ерекше білім беру қажеттіліктері бар балаларға арналған арнайы ұйымдардың инфрақұрылымын дамытуға және материалдық-техникалық базасын нығайтуға ерекше көңіл бөлінеді. Оқушы орындарының тапшылығы мәселесін шешу бойынша жұмыс жалғасуда. 2021-2022 жылдары Павлодар қаласында 3 мектеп салынды. Жапсаржай салу есебінен Музафар Әлімбаев және Мойылды ауылы мектептерінің жобалық қуат артты. Нөмірі 9-шы мектеп гимназиясына жапсаржай құрылысы жүргізілуде. Екібастұз қаласының мектеп жасына дейінгі балаларына 260 орындық балабақша ашылады. Бейсен Ахметов атындағы Павлодар жоғары педагогикалық колледжіне арналған 200 орындық жатақхананың құрылысы аяқталды. Жалпы соңғы 3 жыл ішінде 200-ге жуық білім беру объектісіне күрделі жөндеу жүргізілді. Оның ішінде 137 білім беру объектісіне кешенді жөндеу жүргізілді. Заманауи мектеп жобасын іске асыру жалғасуда. Жоба мектепті сыртқы келбетінен бастап, материалдық-техникалық жарақтандырудан және күтіп-ұстаудан бастап жаңартуға бағытталған. Базалық критерийлер үй-жайларды функционалдық маңызды пайдалану. Оқушылар мен педагогтарға қауіпсіздік пен жайлылық жасау болып табылады. Аймақтағы барлық білім беру мекемелеріндегі ұстаздар қауымы мемлекет басшысы ұстанған интеллектуалды ұлт қалыптастыру ұстанымы қоғамның дамуы мен сауатты ұрпақ үшін абыройлы қызметін жалғастыра бермек. Особое внимание нужно уделить детям. Их благополучие – надежная гарантия успешного будущего нашего государства.